Семейде қайырымдылық шарасынан жиналған қомақты қаржы балалар үйіне аударылды. Облыс әкімінің бастамасымен Ақ Ертіс қоры 90 айында өңірдегі кәсіпкерлер, меценаттар мен қоғам белсенділерінің басын қосып, қайырымдылық балын өткізген. Арнайы ашылған есепшотқа бір айдан асам уақытта жанашыр жандардан 30 миллион теңге жиналған. Бұл қаржы түгелдей қаладағы ата-анасынан айырған жеткіншектер тәрбиеленіп жатқан мекемелерге тапсырылды. Сол ақшаның 10 миллионын балалар үйіне бізге берді. Бұл ақшаны қазіргі кезде балаларға тұрмыстық қажетті заттарды алғалы жатырмыз. Балаларға әр топқа, әр этаж қабаттағы жеке асқана ашу ойымызда бар. Бұл асқананы ашу себебі балаларды әлеуметтендіру. Балалар үйінен шыққаннан кейінгі өздері тамақ жасап үйрену және сол ақшаға үлкен балалардың демалатын бөлмесін жасап алып жатыр.